Армысыздар құрметті отандастар, бүгінгі менде эфир болады, сұхбат Нұргүл Мұқышева Тазабек қызымен. Нұргүл Мұқышева азаматтық белсенді. Көтерілетін тақырып, мынау қазір елде әңгіме қызып жатыр. Мынау тәңіршілдік деген бір түсінік бар, философиялық жаңағындай көзқарас. Сөйтіп мінекей қазақтар қазір мына патриот қазақтар шығып жатыр, мына тәңіршілдік біздің идеологиямыз, ата бабамыздан келген деп, сөйтіп бұлар бұл тақырыпты көтеріп зерттеп жатыр. Қалай болды, не болды? Бұл жерде айта кету керек, біздің тарихымыздың жаңағы мына орыс біздің тағы да қайталаймын мен. Қанша мен 18 жылы қалай шықтым мына неге экрандарға, басты мәселе қазақ үшін орыстық оккупациялық жүйесі, орыс әлемі. Мінекей сөйтіп былай зерттесек, тарихымызда бәрін шауып тастаған, керегінше ғана бір ақпарат таратады орыстың пропагандасы. Мынау таза мен жақында сөйлегенім бар, мынау біздің жазушылар, ақындардың жұмыстарын ертең билік ауыстырғаннан кейін біз ревизия жасауымыз керек. Қаншалықты олардың еңбектерін өздері жазған бар, қаншалықтан бұрмалап мынау Ресейдің орыстың пропагандистері, анау сол 1930 жылдары, 40 жылдары, мынау Мұрат Әуезовтің жаңағы шығармаларын, Абай жазған деген, Шәкәрім жазған жазды деген, қаншалықта олар соған сәйкес, соны зерттеу керек. Мінекей бұл жерде үлкен жұмыс тұр алдымызда. Ал енді мынау өмір қазір жүріп жатыр, ешкім күтпейді. Мынау Назарбаев кетті, шал кетті, бәрі армандап жатыр еді, шалдан кейін басқа шал келіп, одан да қорқынышты, одан да нашар. Сөйтіп не қазір қоғамда жанжал пайда болып жатыр, жанжал үлкен пайда болып жатыр. Мынау не жаңағы өздерін патриот деп санайтын азаматтар, қазақтың белсенділері, соның ішінде мінекей менің бүгінгі әріптесім, сұхбаттасым Нұргүл Мұқышева, мынау тәңір ұстанымын жаңағы ол қазақтың салт дәстүрі, мәдениеті, соны зерттейік, көтерейік деп жатқанда, қашанда мен көріп жатырмын, бұлардың жаңағыдай агрессивті несі жоқ, мына діннен шығыңдар бүйтіңдер деп, көтерейік деп, мәселені көтеріп жатыр, танысайық деп. Сөйтіп мына қазір мына бірінші жай мұсылман деп жүрген, санап жүрген азаматтар шабуыл жасады. Ал жақында мынау Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың кәдімгі жоғары лауазым қызметкерлері де сөз шығарып қарсы, кәдімгі бұлар кәпір деп анау кезіндегі анау орта ғасырларда сияқты бұларға шабуыл жасап жатыр, бұлар кәпірлер деп. Мінекей мен қазір бірінші таныстырайын өзімнің сұхбаттасымен бүгін. Нұргүл, сәлеметсіз бе? Армысыз. Нұргүл, енді мен сізбен танысқаным мынау бірінші, мынау енді былтыр бір материал дайындағанда сөйлескен екенбіз, а мен ұмытып қалыппын. Енді жақында мынау фейсбукті қарап тұрамын, былай обзор дейді, прессы, сонда сіздің жаңағы нелеріңіз, бейнелеріңіз жүр, мына мәселені көтеріп жатырсыздар. Жаңағы мен айтқандар, Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың қызметкерлері мінекей шабуыл жасап жатыр, сосын сіздің ұстанымдарыңыз бар, жаңағы Абай және Кенесары, сосын жаңағы қазақ хандығында мынау не хандары Меккеге бармады деп, сосын жаңағы мынау тәңірдің бізге ұқсайтын мынау салт дәстүр мынау жапондарда болды, олар сақтап қалды, сөйтіп жапондар таза халық болды соның арқасында деп, осы жөнінде сол әңгімелесейік. Сіз өзіңізді қазір таныстырып жіберсеңіз менің көрермендеріме, былай өзіңіздің өмірбаянын айтып жіберіп. Алғыс сізге, армысыздар қазақ елі. Бүгін міне Ержан бауырымның тікелей эфиріне келіп қалдым. Мендегі Шығыс Қазақстан облысының тумасымын, қазір Алматыда тұрамын. Негізі мәдениет саласында оқыған, мәдениетті ағарту шешесін бітірдім. Одан ол енді совет заманында кішкене істедік, одан кейін істемедік, енді заман солай болды. Өнер академиясында 1-2 жыл оқыдым, театртану саласында. Негізі культурологияға жақынмын. Енді ол біз базарды істеп, саудада істеп жүрсек те, біз мына совет заманының бір жақсы нәрсесі бар, оны мойындау керек. Кітап көп оқитын біздің ұрпақ, кітап көп оқыдық біз. Сол кітап көп оқып, соның кейіннен осы бір 40-тан астан кезде енді
Бұрын енді ата бабамыз бізде де орысқанда да әжелеріміз аруақ соққыр дейді, не аруақ қолдасын дейді, дұрыс қой, аруақ соққыр дейді, риза болса тәңір жар болсын, әй бар болғыр, мың болғыр дейді. Сол есті өстік қой енді. Енді ана Жамбылдың өлеңдерін, менің пірім Сүйінбай, Сүйінбайға сыйындым деген. Ең болса Махамбеттің өлеңдерін естіп өстік, жау төбесін көргенде аруақтан медет сұрадым, жау құрандар шапқанда ағатай бер шұраным деген. Ондай енді мен қазақ жырларын жалпы көп оқығанмын, қазақ жырларын ғана емес. Мен театральныйына, театртану болып қалсам, бүкіл батыс драматургиясында бәрін жақсы оқыған бірталай хабарым бар. Қазақтың жалпы дастандарын біраз оқыған. Содан көп әңгімелер естідім мен сол бір 40-тан астан кезде. Молдалар айтып жатады, біз ата-баба жолымен жүреміз дейді де, бірақ аруаққа тіл тигізіп жатады. Сосын бір күні ойладым, осылар біздің ата-бабамыз Ханафи мазхабы дейді. Осы оқып көрейінші мен Қожа Ахмет Яссауиді деп, сосын алып қарап оқыдым. Қарап оқысам, Қожа Ахмет Яссауиіміз тұнып тұрған басынан аяғына шейін хикметтер аруақ екен. Мен миғражға көтерілдім, мен жалпы былай мазмұн солай да, миғражға көтерілдім, миғражда Қарт Мұстафа мені көрді, бүкіл әулие әмбиелер маған сәлем берді, Қарт Мұстафа басын сипап құрма берді деп. Мен сол айланып келе береді аруақ. Қарасам, оқып, тәңіршілдік шаманизм мен суфизм үшеуінің симбиозы екен де, бір енді бір 40% қана ислам бар екен. Сосын бұлар айтады, біздің ата-бабамыздың ұрасы Ханафи мазхабы дейді. Сосын ойладым, қазақ қандығы қандай мазхаб ұстады екен, протокол болды ма екен деп. Сөйтсем, біздің молдалардың ата-бабаларымыздың жолын ұстап жүрмін деген, мына Ресей патшалығы әкелді ғой указной молдаларды. Сонда указной молдалар ханафилік пен шафирилікті араластырып ұстаған. Бұл кісілердің ата-бабалары сол Ресейдің указной молдалары екен түсінгенім солда. Ал енді қазақ хандары кезінде ешқандай ресми бір мәзхаб ұстамаған, бірде бір мәзхаб кітабы болмаған. Түркістанда да бір Құран болмаған қазақ хандығында. Ол жарайды, мәзхаб кітаптары тумақ Құран болмаған қазақ даласында. Ал енді неде болған мына Өзбекстан территориясында бір Құран болған, қазір ол тұр Ташкентте, 40 бет па сондай бар. Одан сол өтіріктерін білдім. Енді сосын ойладым, мен шындарын айту керек қой бұлар, енді діндегі өтіріктен. Біз Матруди Ханафи мазхабын, ата бабамыз Матруди мен Ханафидің мазхабын ұстаймыз. Біздің ата бабамыз мына Ресейдің указной молдалары деп айту керек пе бұл кісілер? Егер қазақтың жолымен жүреміз десе ата бабамыздың, онда бұлар аруақ деу керек пе? Яссауи дауысым шығып тұр ма? Міне шықты. Жаңа үзіліп кетті. Яссауи деген сөзден кейін жоқ болып кеттіңіз. Иә. Содан бұлар былай қарасам, мен сонда біздің молдалардың ата бабаларының жолы мына Екатерина қатын патша анамыз дейді ғой, сол кісінің жіберген молдаларының жолы екен. Ал енді біздің қазақ хандары мына неден бөлініп шықты ғой, енді өздері жеке қазақ хандық болып шықты ғой. Мына бүкіл мына ислам мемлекеттерінде қадилар сотын қалдырған ғой. Бізде де енді әрине қожа молдалар қади соты болыс деген, олар жолатпаған, билер сотын қалдырған. Ал дала заңдарын сол Шыңғыс ханның жасына ыңғайлап қазақша жасап шығарған. Біздің қазақ даласында тіпті ажырасу болмаған ғой. Ажырасса бізде өлім жазасы болған. Бүкіл соғыстардың бәрі жесір дауы, жер дауы дегенде. Енді Ресей патшалығының әкелген сол бір ең бір жаман бізге сол ислам арқылы әкелген бір дәстүр талақ. Ол 19-шы ғасырдың соңында әрез кіргізді. Ал енді біздің қазір де
100% қазақтың дәстүрі, соны кейіннен оқи бастадым ғой мен. 100% біздің ұстап жүрген дәстүріміз, мына туғаннан бастап бәрі таңшылық дәстүр екен. Бір-бір ислам дәстүрі жоқ екен бізде. Екі ақ дәстүр кіріпті, бірі 19 ғасырдың соңында талақ, одан кейін қазір кірген мына махр. Екеуі де бір енді жаман дәстүр де сонда енді адам ол. Махр деген мына арабтарда былай екен. Күйеу соғысқа кетсе, қайтыс болса сонда уақытша бір екі ай күн көргенге береді екен. Ал қазақтарда уыш сен руммен іш дейді ғой. Бізде ана әйел адамдар күйеу кеп қалса жалғыз өзі өмір сүрмеген ғой. Ондай түсінік жоқ бізде. Сонда менен жастар сұрайды. Апа сонда олар талақ дейді. Талақ дейді сосын енді екі ай талақ болады ғой. Сосын қайтадан қосылады ғой дейді. Сонда олар дейді. Онда ол нәрсе не дейді? Малақ дейді ба деп сұрайды ғой енді. Бір аттыға шығар дейді. Жоқ деп, егер үш рет сен ажырассаң, төртінші рет қайта егер осы үш рет ажырассаң әйелімен қайта қосылу үшін бір адамға бір күн болсын неке отыру керек әйелі. Сонда барып қайта үйленеді екенсің. Деп біздің ата-бабаларымыз бұл сұмдықтың біреуін білмеген. Олардың исламы, менің қазір байқағаным, менің өз мәжелерімден естігенім бойынша, ол кісілердің исламы қазір былай миымен қорытсаң таңшылдық болды. Қазақтың дәстүрі, мен өзім сөйтіп ойладым 40-қа шейін. Қазақтың дәстүрі, исламның дәстүрі деп ойладым. Нұргүл, мен қазір мінекей осындай сұрақ қойғым келеді. Енді қазір мен жиі көріп отырмын, мына желіде қазір бәрі өз-өзіне режиссер, өз-өзіне сценарист, өз-өзіне ғалым, білгіш, теолог, басқа да иә. Демократия. Патолог, уролог, гинеколог. Кеше мына бір қызды көріп отырмын, гинекологпын деп, аузына келгенін сөйлеп нетіп отыр иә. Бұл жерде былай ғой, қазақтың несі сөзі бар ғой, қай іс болса да сол маман сөйлеген жөн деп иә. Бұл жерде мысалы сіз қазіргі, бұл жерде ол жерде әрине ол деген мынау адамдардың аузын жабу деген емес, сенде мысалы диплом жоқ және сен сөйлеуге қақым жоқ деген сияқты. Бұл сол дипломдардың да біз құнын білеміз иә. Қазіргі заманда мінекей бәрі тәртіп жоқ, дипломын ана алады, білімі жоқ сатып алады мысалы иә, бірақ жүреді, ол жарайды дәрігер болмаса, ол былай-былай жүре береді ал ең қауіпті дәрігерлер, себебі адамның денсаулығы. Бұл сөзге. Ал енді мысалы сіз мінекей мына алаңға шығып жатырсыз, мен көріп тұрмын, сіз мына қарсы шығып бізде мына дәстүрлі дін өкілдері дейміз ғой енді жаңағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы сөйтіп сіз жаңа идеология ұсынып жатырсыз. Мінекей бұл жерде мен Тұрарбек үніммен де біз доспыз, мінекей жаңағы Серік Рышанов бар, тағы да азаматтар бар, мінекей жас жігіт кім Әл-Фарабимен сұхбатталдым иә. Бұл жерде көбісі былай философиялық сұрақтар иә, теологияның тақырыбында сұрақтар және де заңға не қатысты, ал заңға бәрі қатысты. Себебі мынау мен көзқарасым, енді мен қолдаймын, біз мұсылманбыз деп есептеймін, ата бабамыз қабылдады, бірақ мәселе қандай исламды біз қабылдадық иә. Мінекей өзіміздің жаңағы салт дәстүрлеріміз бар, мен бұны көріп тұрмын, мен өзім әжем ресейде тұрғанда анау тәңірім тәңірім деп иә солай айтатын иә. Біз оған бала кезімізде мән бермейміз ғой, ал қазір мінекей бөлініп жатыр да мынау мен бақылап тұрған бұл жерде бас рөл әкетіп жатыр мынау Назарбаев оңбаған, бізге қандай не қалдырды, мұрағат па иә, бұл екі мәселе, мұра екі мұра, бір екі мәселені қалдырып кетті. Ол жаңағы орыс сепаратистік жаңағы әлемі, мінекей русский мир деген кәдімгі сіңіп кеткен мәңгүрттер, қазақтың ішінде де мәңгүрттер бар иә. Оның сыртында мінекей қазір мынау деструктивті исламның ағындары бұл жерде, бұл қақпас ешқандай мұсылман емес, бұл рухани ешқандай былай жаңағы өнегелік моральдық құндылықтары биік түгілі ең төмен азған адам иә. Бұл мен бақылағаным, мен өзім түсінгенім, бұл мына дінді өзінің қолшоқпарына айналдырмақшы болды. Ана кезінде Екатерина татарларды жіберіп далаға, өзі қаражат бөліп мына қазақтарды бағындыру үшін.
мынау Назарбаевта бүгінгі күні сол мынау терісағын жаңағы вахаби салафиттерді себебі не олар не үшін олар керек бұлардың нелері діндері бұлардың жаңағы ұстанымдары ең мықты әскердік сияқты тәртіп иә түбі мен көріп тұрмын бұлар калашников алып ертең өзінің тәртіптерін орнатпақшы бұл сөзді мен сіздің жаңағы уағыздарыңда көріп тұрмын да сол себептен мен сізді шақырып жатырмын қоғамға біз дабыл қағуымыз керек иә мына былай қарасаң бұлар тыныш жүр иә шүкір тәубе деп бірақ түпкі мақсаттарын мен көріп тұрмын кеше қайрат сатып алды басқа мынау мұхамеджан тазабеков бекболат тоқан олардың артында кукловодтар бар иә бұлар сөйтіп бізге мынау афганистанның формасын жаңағы мемлекеттің басқару мынау несін енгізбекші мен бұны анық көріп тұрмын ол біз білмей қаламыз да сөйтіп ақырындап пісіріп жатыр бұл тағамды ақырындап пісіріп жатыр міне сіз енді мынау бірінші әңгімені мынадан бастасаңыз сіздің көзіңіз қазір тәңіршілдік деп жатсыз осыны сіздің көзқарасыңыз бойынша түсіндірсеңіз иә бұл тәңіршілдік деген не қандай мақсат қандай ұстанымдар қандай бұның тәртіптері бар қандай оқу мысалы кітап жоқ дейді сіздерде не жоқ дейді иә осы жөнінде өз ойыңызды білдірсеңіз енді бізде кітап жоқ дейді ғой сол біздің тәңіршілдік кітаппен біз қазақтар өмір сүріп отырмыз ғой қазақтың бүкіл өмірі тәңіршілдіктен тұрады өлең айтамыз би билейміз отқа май құямыз осы бүкіл дәстүріміз сол кітаппен өмір сүріп жүр мұсылмандардың өзі біздің тәңіршілдік кітаппен өмір сүреді қазақ мұсылманмын деген қазақ өздерінің тәңіршілдік өмір салтын мұсылмандық деп ойлайды бізде мұсылманның қазақ даласында жаңа айттым ғой талақ пен махрдан бастап махр осы жақында кірді басқа ешқандай дәстүр жоқ мұсылманнан сонда бізге сұрақ қояды ғой сіздердің кітаптарыңыз бар ма дейді біздің кітабымызбен өздері өмір сүріп жүр ғой сол қайтыс болғанда да біздің кітабымызбен жерленеді туғанда да біздің кітабымызбен өмірге келеді сұрақты түсінбей қалған шығарсыз мына сіздің оппоненттердің айтуынша біз мінекей мұсылманбыз исламды қабылдадық бізде мінекей құран бар дейді анау арабтарда міне еврейлерде тора бар христиандарда библия бар міне онда бәрі жазылған дейді ол конституция мысалы сіздерде кітап жоқ дейді иә сіз бұл сұраққа жауап беріңіз сосын жаңағы мынау жалпы тәңіршілдік не ол тәңіршілдік деген ол көшпенділердің далалық философиясы өмір сүру дәстүрі дүниетаным ол енді кей ағаларымыз дін дейді ғой ол дін дейтін өйткені мына религияның қазақша аудармасы жоқ дін деп ұлттың діңгегін айтады религияны өзі сөздікке кірсе словарьда вера деп аударылып религия сенім деп аударылып тұр қазақтаға религия сондықтан ол кісілер айтады да дін деген ұлттың діңгегі оның религияға қатысы жоқ деп ал абрамический ислам ол религия дейді де оны өздері қазақша атауын тапсын дейді енді біз айтамыз ол кісілерге енді оны енді пәленбай жыл ол сөз еніп кетті ғой сондықтан дүниетаным деген дұрыс та мировоззрение ол бүкіл түркілердің мировоззрениесі соны біз қазақтар ұстап қалып отырмыз қатты ұстап қалып отырған қазақтар жеті ата дәстүрін жылқыны жеу деген басқа түркілер одан айырылып қалған ол мировоззрение бұл қысқаша енді осыны айтсам ал енді жаңағы кітабы жоқ дейді ғой бізге енді кезінде мысалы арабтар сол 6-шы ғасырларда мынандай халықтар болған олар ешқандай мәдениет болмаған ер адамдар өздерінің шешелеріне де үйлене берген қыздарын ауыстырып үйлене берген сондай қалып болған сол кезде өздері жазылады ғой жахиля кезеңі деп сол қалыпты сәл түзеу үшін келген жазылған кітап дейінде сол қалыпты түзеу үшін енді біздің тап таза мәдениетіміз бар біздің халыққа біздің халық ана кітаптың деңгейінен жоғары болып тұр ғой мысалы исламда даже еріп келген әйелінің әйелінің артынан қызы еріп келсе сол 7-ші ғасырда олар ажырасу болған сонда біздің ата бабаларымыз ажырасу болмаған ғой сонда сол кездің өзінде олар сол мәдениетті білмеген ба деп біз таңшылдар таң қалады ғой ана еріп келген қызына исламды үйренуге болады ал енді мысалы қазақта жылқы деген мал бар жылқы малы сіз мысалы бір жасында үйіріңізге бір құлын кіріп кетсе екі жасқа толады ғой сонда үйірден биелерді қуып шығады ғой өзінің балаларын сонда ана бір жаста кірген бөтен құлынды иісі сіңіп кетіп жылқы өзінің балам деп қуып шығады екен
Sonda o mana Arap medeniyeti jar Araptardın jalpı tanım dengeyi sonda men taŋ qalam sonda jılqılardıkı joğarı bolıp turma dep Qazaq dalasında solay edi. Älim köşi bizim jılqılar tekti. Arap, Angliyan jılqılar onday joq, olar tekstenip ketken. Sonda qalıpqa kelgen kitap başı jalpı endi bula endi İslamdı oqıp kişkene köbirek oqsa adamın konsepsiyası bizim kaçayım biz köşkendilerge kelmeydi. Ол енді мен ойындай Мұхаммед Расул ұлы реформатор анандай халықты қалай ол алып шығу керек қой енді алып шығу керек болғандықтан анау пәленбай 100 пұтқа табынып жүрген соны оларды қорқытады ғой әй мына пұтқа табын 7-ші ғасырда енді олардың қазір деңгейін өзі көріп отырсыздар анаған табынсаңдар ана жақта өртейді деп сөйтіп халықтың басын қосқан ол кісі а біздің тап таза түркілерге ол не керек бізге ал кезінде кіргізді ғой сол енді кіргізген кезде ол кезде басында Қарахан мемлекеті кезінде кіргізді дейді. Ал Қарахан мемлекеті Қазақстан территориясы бір 10-15%. Енді қазақтың уағызшылары мына Жириновский, Никонов, Федоров секілді сол Қарахан мемлекетін бәрін қазақ дейді де қалған қазақ территориясына Шыңғысханның құрамында болған қазақтарды ресейдің тарихшылы нелер секілді бізге жау политиктер секілді біз қазақ емес екенбіз оны фейктер отырып айтады біз қарақидандармыз да мына қазақ бүкіл даласы қарақидандар екенбіз мына ресейдің саясаткерлерінің айтқан сөзін айтып отыр ал кейіннен кірді ғой енді ақырындап өзбек ханның кезінде шыңғыс ханнан кейін кірді ғой ол кезде қазақтардың жерінде бірде бір олардың кітабы кірмеген мәсхат кітап бірде бір құран болмаған қазақтарға былай айтқан бізде тәңірді алла дейміз бізде аруаққа сыйынамыз сіздер сияқты бізде шошқаның етін жемейміз бізде арақ ішпейміз деген болды осы біздің қазақтың мұсылмандығы сол арақ ішпеу шошқаның етін жемеу тәңірге жалбарыну аруаққа сыйлаған дейді ғой сыйлаған емес аруаққа сыйынған қазақтар менің пірім сүйінбай сүйінбайға сыйындым деп айтпайды ғой дұрыс сыйынған иә мен қазір нұргүл мына қосып жіберейін дегенім жаңағы сіз түсіндіріп отырсыз ғой жаңағы кітап мәселесі бойынша кітап ал кітап иә кітапты айтайын мен кешіріңіз сіз кішкене мен айтып жіберейін да біздің негізі кітаптар болған сары бітік алтын бітік деген кітаптарымыз болған ол енді мына библия жазылды ғой константин плавийдің кезінде бұл 4-ші ғасыр сол кезде константин плавийдің өзінің әскері де болмаған ғой ол кісі өте бір қу адам болған ғой енді мықты қулығы болмаса сондай дінді жасап шығара алмайды ғой сонда ол кісінің әскерлерінің бәрі ғұндар болған сол кітаптар не 4-ші ғасырда кетіп отыр не мына еділ патшаның кезінде кетіп отыр мысалы жаңа жылды біз қарсы аламыз біздің түркілердің мұрасы ол біздің 4000 жылдық мұрамыз ал қарасаңыз ескі библияда да жаңа библияда да жаңа жылды қарсы алу туралы бір ауыз сөз жоқ оның бәрін еділ патшаның кезінде барған ол мерекелер солай сол кезде сол кітаптар кетіп қалған сол кітаптар болған ал одан кейінгі дұрыс енді кітаптар жоқ енді шыңғыс ханның жасысы енді былай келеді енді жасысы бірақ ол соғыс заманына дайындалған соғыс заманына түсінікті бір секунд мына жаңағы кітап бойынша мысалы мынау имамдар не претензия беріп жатыр кімдерге тәңіршілдерге мен бұл жерге айтқым келетін мынау біздің мына көшпенділердің өзінің цивилизациясы бар иә өзіміздің жаңағы тұрмысымыз бар өзіміздің салт дәстүріміз бар бұл жерде кітап жазу иә ол уақытта мүмкіншілік болған жоқ енді өздеріңіз ойлаңдар мысалы көшіп тұрады иә көшкенде көп затты тасуға мүмкіншілік те болмайды сосын өзі көшкеннен кейін иә өзі сол санада солай жұмыс жасайды мысалы қарасаңыздар бұл мына дүниеде бірақ ұлт бар шығар жаңағы қырғыздар бар иә көшпенділер олар мына кітап жазбағаннан кейін басқа қасиеттері дамиды ол жаңағы ән салу мынау жатқа бәрін білу мысалы біреудің мал жоғалып қалса ол барады да бір кісіге айтады малдың жаңағы құлыншақ осындай осындай құйрығында осындай белгі бар маңдайында осындай белгі бес адам бір біріне айтып ешқандай фотосы жоқ қағаз жазылмаған анау адам тауып бере алады сонша барлығы есте сақтаған ол сол қазақтардан болған сондай қабілет ақын бәрі иә себебі бір жерде кемшілік болса
мына неде екінші жерде ол дамып тұрады. Сондықтан бұл кітап деген халықтың басында бәрі де, сақтап тұрды. Ол арабтарда олар енді көшпенді олардың бедуиндер болды, ал жалпы Мекка, Медина, еврейлердің Тель-Авив, олардың бәрі тұрақты адамдар. Мынау неде оседлый дейді, неде де Европада да оларда тұрақты, оларда кітап жазды, Библия жазды, Библияны таратты. Сондықтан мына біздің мәдениет осындай болғаннан кейін, бізде ондай кітапты пайдаланған жоқ. Енді бертінде жаңағы Ресей, қараңыздар, не олар бағындыру керек болды бірінші, аттардан тұру керек. Себебі қазақ жел сияқты таңертең бір жерде кешке ізі суып кетті. Құдай біледі қайда екен. Сондықтан жаңағы олар татардың имамдарын жіберіп, сосын тұрақты қылып жаңағы бір неткісіге де бір онда тұрсын, бағындыру үшін. Кейін орыстар келгенде таза аттарынан түсіргізіп, мінекей колхоз, совхоз боласыңдар, сендер мінекей дикисіңдер, жаңағы дики, біз цивилизацияға не істеймін деп. Сөйтіп міне бұл кітаптың болмаған себебін бір себебі десем болады. Енді біз мына Серік Рышановпен де сөйлескеніміз бар, мына түріктерде, қазақтарда, мына якут, бұл түріктер тек қана қазақ емес, қырғыз, өзбек, мінекей кімдер бар, ноғай, якуттарда өзіміздің жаңағы алфавит болған орхон енисейский күлтегенде сол түріктің тілінде жазылған ең ескі, ең бірінші, бірақ ол жаңағы дамымай кеткенін, ол жаңағындай мынау біздің алфавиттер сол уақыттың жаңағы қосбасшылары ма, мынау зиялылары ма, мына дінге салған жоқ. Мысалы мынау арабтар не ислам дінін көтеріп шығарды, сөйтіп оны дамыту үшін оларға кітап керек болды, жазып таратып уағызшыларды жіберіп, жаңағы бір жерлерге жай уағызшы емес, әскер жіберіп өзінің дінін тартты. Мынау христиандар да солай, тарихта бар крестовый поход деген, мінекей біздің Библия, міне біздің заң, қабылдасаң арамызға кіресің, қабылдамасаң сен басын шабамыз деп, мінекей сондай талай соғыстар болған. Жай сөзге кітап жоқ дегеннен мысалы мен айтсам бола ма? Әрине. Негізі ең көне жеті жазу бар ғой, сол жеті жазудың алтысы бізге, біздің мәдениетке тиесілі ғой, бесеуі ма алтысы. Әлемдегі ең мықты өркениет біздің ата бабаларымызда болған, біздің өркениет болмаған. Мен осы кейін кезде оқып, мен таң қалып жүрмін, мына Мағжан Жұмабаевтың өлеңі бар ғой, жарқырап күннен туғаннан мен әлемнің соқыр көзін оюға, қараңғылықты жоюға лауылдап заулап ұшқанмын дейді. Қытайдан барған Балқанға дейді, Алтайдан барған Альпіге дейді. Сонда ол анау шумер арийлік кезеңнен біздің ата бабаларымызда сұмдық мәдениет болғанда сол бүкіл әлемге сол өздерінің мәдениетін таратқысы келген. Өйткені мынандай, енді біз енді ол кейіннен жеті ата дейді ғой, бұрында жапондар 21 атаға дейін үйленбейді ғой. Біз сондай халық болғанбыз ғой, аналарды түсінбеген ғой біздің ата бабаларымыз, мынандай халықтар бола ма деп. Енді сол Мағжан Жұмабаевтардың генетически жадыларында сол қап отыр ғой, сосын сондай өлең шығарып отыр. Енді ары қарай сөйлей берсем бола ма? Әрине. Иә. Мысалы қазір уағызшылар Абай, Шәкәрім, Әшқұрды айтты. Абай ұлтшыл болған, Абайдан білім түсің ба дейді, Абайдың жанына Бұқар жырауды қосты аяқ. Мен оларға айтайын деп тұрмын, осы сіздің эфирді байланып. Абайды айтсаңыздар бауырлар, жанына Бұқар жырау, Дулат, Чортанбайды қоспаңыздар. Абайды айтсаңыздар жанына Толстой, Салтыков, Щедрин, Пушкин, соларды қосу керек пе? Сендер надансыңдар, Абайды оқыңдар, Толстойды оқыңдар деп. Өйткені Абайдың мынандай өлеңі бар. Көп адамдар білмейді мұны. Шортанбай, Бұқар мен Дулат жырау, өлеңі бір құрау, бір сұрау. Сөз таныр кісі болса, әттең әр жерден кемшілігі көрініп тұрады дейді. Ол кісі сол кездегі министрдің баласы ғой, енді қазір министрдің балалары Англиядан оқып келіп бізді нелерді менсінбейді ғой, мысалы Түйінбай, Махамбет, Арқаев деп менсінбейді ғой, олар ағылшынша оқиды, олар Гетеден оқиды, Байронды оқиды да. Енді Абай Құнанбаев сол замандағы сол министрдің баласы. Ол кісі ана ресейден келген мына каторжниктер келеді ғой, енді солардың бәріне шай берген, енді ол кісі ағартушы деп. Ал өзінің замандасы өзінен сәл үлкендеу, Дулат Найманның ішінде ол өте мықты беделді адам болған, өмірдің аяғына шейін ана қараңғы қарапайым Бұқара халықтың жоғын жоқтаған адам ол кісі. Шын мәнінде халыққа еңбек сіңген адам. Ал енді ол әрине Құнанбай қажыға ұнамайды ғой, халыққа зекет төлеме дейді, Ресей патшалығын ананы деп халыққа айдап салады да,
Ұнамаған оларға. Ал енді мына Шортанбай ақын, ол кісі Қожа болған, ол кісі де Тараз өңірінен Қарағанды жаққа тұрған, ол кісі де ол кісі де өте мықты адам болған, халықтың ішінде керемет сыйлы болған. Ол кісі де молдаларға бала зары деп. Соттан осы Бұхар жау болсын, қайсы болсын, қазақтың бірлігін ойлаған адамдар, қазақтың бірлігін ойлап, қазаққа өздерінің ағартушылық жұмысын жүргізіп, қазаққа жан ашыған адамдар. Ал енді ол кісілерді Абай Құнанбай менсінбеген. Бұқар енді. Сондықтан мен құрметті молдаларға айтқым келеді, сіздер оқуларыңызды кемен шығар, менсінбеген шығарсыздар. Шортанбай, құрау сұрау, Абай айтты деп. Біз, мүмкін Абай Құнанбай менсінбесе де, бізге сол кісінің өлеңдері жетеді. Бізге діңгек болғанға, сол Сүйінбай, Махамбет, Сүйінбай ақынды бұл кісілер менсінбейді, бөрілі менің байрағым деп айтты, бөрігі табынған деп. Бізге сол астымызға фундамент іргетасы болғанға осы кісілер жетеді. Ары қарай былай білім, ғылым жағынан физика, математикаға мына Қытайда, Японияда сол Пушкинді, Толстойды оқымай ақ керемет дамып отырып тұр ғой технологиясы. Біздің қазақтар біз сондай болса деп тілейміз де. Енді сіздер бізді менсінбейсіздер, Толстойды оқыңыздар, мешітте сол Толстойды айтыңыздар, Салтыков Щедринді айтыңыздар. Сіздер енді кішкене бізден гөрі ана Англияда оқып келгенсіздер ғой құрметті молдалар. Біз сол бабаларымыздың салған солардың жолымен жүреміз де. Сол кісілердің рухани мұрасы бізге рухани діңгек болады. Ал қалған заманауи нәрселерді жастар мына мықты таңшы азаматтар бар. Таңшылдық ол дүние таным ғой, мұсылман балалар да бар біздің ішімізде. Өздерінің таңшылдық дүние танымының бір бөлшегі санайды. Бұл дүние таным. Мен өз туған туыстарым өзін мұсылман санаймын, бірақ өмір сүру дәстүрлерін таңшылдық. Қол адам білмейді Абайды. Бірінші сұрақ енді сіз қайдан көрдіңіз мынау Британияда оқып көрген имамды? Жоқ, мен сондай мағынада айттым ғой, ол кісілер бізге енді мен түсіндім. Абаймен сіз образын айтып Шортанбайды қатар қояды. Образын айттым да. Иә, мен көп тұрған. Ол кісілер енді Египеттен оқып келген ғой, сосын менсінбейді деп. Ол кісілер Толстойды менсінбейді, бізді менсінбейді, біз Бұқар жырауды оқимыз ғой, өйткені бізді Абай мен бауырлар Бұқар жырауды Шортанбайды қатар қоймаңыздар. Өйткені Абай сіздерге қазір Абай егер рухы дейді ғой қазақтар, естіп жатса сіздерге ренжиді. Ол кісі айтады да құрау сұрау мыналар Шортанбайды оқып қоймаған. Бұл жерде былай ғой Нұргүл, қазір қайсы болса да бұрмалайды да Назарбаевты ана мен кезімде Шәкәрім би деді, Абай би деді деп бұрмалап өздері мүдделері үшін. Бұл жерде мынау Нұр имамдарда нетпе сөзбен ойнап жатқан көп тұрмын. Мынау кім деген ұстаз Абдулла Қажы Жолдасұлы деген ол кім ол? Кім дейсіз? Абдулла Жолдас па? Иә. Абдулла Жолдас деген осы кісі Өзбекстанның азаматы екен негізі. Осы бізде негізі муфтиятта былтыр ана Хасен Аманқұлов деген кісі пәтуа шығарды, кәпірлердің тамағын жемеңдер деп. Ол кісі Өзбекстанның азаматы екен, мен байқап көрдім. Мына Өзбекстаннан ошын Өзбекстанды бұларға одайға қатаң тыйым салған. Қазір қандай қызмет жасап жатыр ол бізде елде? Біздің елде қандай қызмет жасап жатыр ол? Абдулла Жолдас деген ба, ол кісі білмеймін, университетте мұғалім ба, мешіт имамы ма, әлгіні оқыған ұмытып қалдым көп ақпаратта баста. Мынау қайтыс болған Абдуғапар Смановтың ісі бойынша сіздің көзқарасыңыз қандай? Оның мынау ағасы ма бар, Абдуғапар Сманов па, солар жұмысы бойынша сіздің көзқарасыңыз қандай? Жалпы енді Абдуғапар Сманов былтыр менің ана әбден ол шегіне жеткен кезде, иә, бұрын мен мұсылман өз енді қазақ туған туысым бәрі мұсылманмын деп санайды ғой. Мұсылман халықтарға бұрын мен жаным ашитын. Шетелде енді әлемнің бүкіл мұсылман елдері былайша айтқанда тентіреп жүр ғой. Ана кәпірді көрсе мұсылмандар жылап көрсетін жағдайға жетіп отыр қазір. Мына дінсіз елдерге барады ғой, жылап жүреді. Сосын былтыр Абдуғапар Смановтың осы өлер алдында бір айтты ғой, шешем мен Зинна жасағанмен бірдей деді ғой. Сонда алдында кетпекті еркектер қорс қорс жылап отыр енді қазақша айтқанда. Махамбеттің заманы болса, Махамбет секілді адам болса, сонда мен білдім қазақтардың ішінде мына кетіп бара жатқан қазақылық. Ананы атып тұрып иә, қақ маңдайдан бір сап сол жерде өлтіріп жіберіседі анандай сөзге. Шеше деген нәрсе ол қазақта ол табу. Ол тұрған адам ана жерде аузын бұрап жіберетін адам да, сол жерде жоқ қылып жіберу керек андай сөз үшін. Одан екінші нәрсесі мынандай болды да, жаңа жылды жезөкшелер мен жалаптарға салады деді. Ол үлкен видеосы бар. Енді ол жаңа жылдық, ол біздің түркілердің мұрасы, біздің конституцияда жазылғанда
Birinci vaktin 60 tarmağında. Kazakstan halkına tönedim kavuk-katerlerden biri, Kazakstan halkının ruhani mürastan ayrılığı. O bizden ruhani müram. Atın ruhani mürastı canajıl. Canajıl degen olur. Балаларға шаттық сыйлайды мереке ғой. Біздің ата-бабаларымыз қара түтті тосып, бұрын нартуғанды шығарып сап, нартуғанды қарсы алған. Сонда кейде ислам ғұрыбын жоғалтып алдық ол мерекені біз. Ол біздің бүкіл мына төрт мерекенің бәрі біздікі. Адамзатқа мерекені осы түркілер таратқан. Сол мерекені солай деп айтты. Сонда біздің мемлекеттің 94-96% халқын Әбдіғарсыз бар, Сыманов ресми түрде жезепшілермен жалаптар деп тұр. Аған мемлекетте ешқандай реакция жоқ. Абдығапар Смановтың ұлты кім, қаяқтан келді ол? Негізі мен Сейіт Қожамын деген бір естідім. Мен өзім ұлты, мен өзбекпін деп санаймын, өзімді қазақпын деп те санаймын деді. Сонда ұлты жоқ адам ғой, адам өйтіп айтпайды екен. Ұлты бар адам мен өзімді өзбекпін деп те санаймын деді. Қазақпын деп санаймын деді. Енді қазақ емес, мен анық көріп тұрмын оның сөздерінде. Агарда ол не тажиктің сөзі, не өзбектің сөзі, бірақ қазақтың, не төрт аймақтың қазақтың сөз азаматтары олай агарда деп айтпайды. Сосын ол жаңағы мен сөйлесіп тұрамын ғой, маған жаңағы Сарыағаш медресенің балалары звондасып тұрады, ешек деп солай атайды. Мен оны бірінші рет шақырғанмын, сұхбаттасайық деп. Сонда сұрайын деп едім, қандай не хақым бар қазақтың балаларын ешек деп атайтын. Ол анау неде сол Таджикстанда солай дәстүрлер бар. Қазақта ешек деген мысал айтады ғой, абай айтқан, абай ешектің артын жусаңдап құлтап деп. Абай үйтіп айту мүмкін емес. Қазақта есек деген мал болмаған. Мен Өзбекстан жақтың қазақ ақындары айтты десе кішкене сенім. Біздің шығыс жақта есек деген мал болмаған. Сондықтан оны қазақтың бізде мал болды жаңағы жылқы, бие, қой ғана. Сиырдың өзін де далада жайлауға келмейтін аяздарда. Сиырдың өзін қазаққа қара мал деп оны менсінбегенде оны ұстамаған, кейіннен сиыр кірген. Негізі жылқы мен қой малы, өйткені Херриел 3-ші ғасырда Херриел жазған ғой. Биенің сауыншылары деп. Анау далада өзіне өзін тамақ табады, аяғымен қазады да сондай малдығын ұстады ғой. Оларға шөп дайындаған емес, ол өзі біздің салт дәстүр, мынау тұрмыс, сол соған бәрі байланысты. Міне құрметті достар, мінекей 37 минут бұл бірінші бастаушы әңгіме. Нұргүлмен мен мынау бір бейнелер бар, оны мен ресми түрде жаңағы оның түсірген адамнан рұқсатын сұраймын деп сосын тағы да шығарамын деп. Тағы ең басты қараңыз, мына Назарбаев жексұрын иттің баласының кесірінен міне қазір мынау теріс ағынның жаңағы бірнеше діни ұйымдар бар, иә. Оның ішінде мынау Мұхамеджан Тазабек, Бекболат Тілеухан, екі суайттың жасағаны Қайрат Сатыбалды, Әбіш Самат, олар бұларды саясатқа пайдаланбақшы болды. Бұларды әскер ретінде дайындап мынау лагерьлерде ұстаған, иә, мынау қаңтарда пайдаланды. Иә, біреуінде мынау Тоқаев сұмырай шығарған жоқ, ұстаған жоқ. Анау Қайрат Сатыбалдыны қамады не үшін? Иә, ақшасын сыпырып алу. Бірнеше миллиард доллар. Мен келтірдім ғой, мысалы жақында айтқаным бар, мынау Қырғызстанда революция жер жасалынады, ай қандай мықты қырғыздар. Мен айтып отырмын, ол жердің революционерлерінің біріншісі не контрабандист, не наркоторговецтің жаңағы нелері, топтары. Қалталарында миллиард доллар, сөйтіп бір бірімен қырылысып таза соңғы мынау көрдіңіз ғой, барып түрмеден алып шықты да отырғыз жасалды таққа. Анау депутаттарды желкесінен ұстап неге жоғарғы кеңешке алып барып отырғыз, анаған дауыс бер бүйт деп. Иә, бандиттер. Жақында анау кім әншінің бір несін қойдым ғой мен, Алтынбек Қоразбаев па, жаңа кім Қырғызстанда досым бар, сол мына салада өнер саласында жұмыс жасайды. Масқара, мынау сақалдылар масқара болды дейді, жаңағы вахабиттер кетем дейді Турцияға дейді, мына жерде қауіпті дейді таза. Мінекей бізде де дәл сондай жағдай ағайын. Мынау кімді Қайрат Сатыбалдыны қамады, иә, бірінші миллиардтап шығыпты доллар. Ол шекараны контроль ұстап тұрды, ол контрабанданы ұстап тұрды, наркоторговляны. Кешегі Арқан келгенде анау кімді алты солдаттарды өлтіргенде сол жерде наркотик әкелгенде соны өлтірді. Анау жер болмай шөптің басы қозғалмайды дейді ғой. Мінекей қанша рет әңгіме болды мынау Арқан кеңгердің артында Болат Назарбаев, Қайрат Сатыбалдының нелері бар деп. Мінекей ал мынау Тоқаев бұлар әшкерелемейді,
Ештеңе манайын жылап тұрған жоқ. Олар шетін жеңіл желпі арман жасады да, сосын амнистия, амнистия деп жақсы болып кетеді. Қашанда қылмыс жасап тұрған өзі. Ал мына мәселені көтеріп атқан ешкімдер жоқ. Бұл нақты маңызды мәселе. Мына дін әсіресе мына теріс ағымдарды кіргізіп, мына вахабиттерді, талиптерді өсіріп атыр. Біздің көзімізше ертең кеш болуы мүмкін. Иә, соны дабыл қағып атырмыз, ағайын. Иә, естіңдер, тыңдаңдар. Бұлар қа тыныш жүр, иә, жарайды, шүкір тобе, паранжа кимедің мейлі, бірақ түбі, олардың жұмысы дамып жатыр. Кімнің жұмысы дамып жатыр мына елде? Иә, мынау экономика емес, мынау мәдениет емес, басқа банк сферасы емес, мынау халықтың тұрмысы емес. Жоқ, мынау вахабиттер кәдімгідей бітше өріп, дамып жатыр. Үлкен қауіп төніп жатыр. Мынау жаңағы айтқан Абдулланың сөзін тыңдаңыздар. Таңыршілерге қыз беріп құдаласу болмайды, кәпір. Таңыршылыққа баратын болса, ол діннен азғандар. Ол біздің ата-бабамыздың несі екен, дінінде екен, осындай біздің бабаларымыз таңырға табынған екен деген сөздің ешқандай пайдасы жоқ, қажеті жоқ нәрселер. Бұл қып-қызыл надандық. Мына зомбилер мінекей Өзбекстаннан келіп тұр. Иә, жаңағы Абдығапар Смаулов. Бұлардың бәрі Өзбекстаннан. Ана Қасен Аманқұл Өзбекстаннан. Бір минут, Нұргүл. Бұлар жаңағы не, неден Таджикстаннан қашып келген. Қашанда ол жақтың диктаторларын өздері бұлар түсіндіртпеді. Анау Ислам Каримов, кім мынау не, кім болсын жаңағы Мирзиев болсын, Мумали Рахмон, олардың өздері түсіндіртпейді. Қазақстанда мына экстремистердің түр-түрлері дамып жатыр. Қазақстанда 2016 жылы терактор болды, жаңағы вахабиттер барып әскерге шабуыл жасады. Себебі оларды өсіріп жатыр ұлттық қауіпсіздік комитет, анау ФСБ оларды пайдаланбақшы. Мынау біздің қазақты мынау ақыр заманға алып барып сөйтіп сауатсыз надан болсын деп. Мынау сауатсыз надан имамдармен зеге отырғызып бақтырғызбақты қой сияқты. Міне осыған халқым мән беру керек, осыған назар аудару керек. Тағы да қайталайын, бұл әңгімені бірінші емес, екінші емес, соңғысы емес. Бұл әңгімені біз көтереміз, талқылаймыз. Сауатты болу керек. Саяси сұрақтарда дін жағынан, мәдениет жағынан, мінекей біз қазақпыз, осыны ұмытпауымыз керек. Өзіміздің салт-дәстүрімізді сақтау, ол біздің жұмысымыз. Бұл жерде мен бұларға претензия жасап тұрғаным не? Бұлар бірыңғай арабтың идеологиясын таратып жатыр. Мен жақында лекция оқыдым. Мынау сау, бұл жерде басты роль қазір бірнеше ағым бар ғой. Иә, білесіздер оны, менен артық білесіздер, иә. Бірнеше ағым бар. Енді басты роль бұл жерде әрине Сауд Арабияда. Сауд Арабия мына діннің вахабизм, салафизмді неге таратып жатыр? Бұл нақты мындай не экстремист түрі бар. Қарумен күресе алатындай. Не үшін? Бұлар сол өздерін мынау бағынушыларын, өздерін қолдаушыларын таратып, не бұлардың мүдделері қаражат. Ана бір сөз бар, не айтса да шындықты айтпайды, не жөнінде әңгіме болса да түбі әңгіме ақша жөнінде. Мынау Сауд Арабияның басшыларының жаңағы басты мақсаты мынау өздерінің идеологиясын таратып, вахабизм, салафизм агрессивті бүкіл мемлекеттерге, сосын сол жақтан мынау Меккеге адамдар келіп не жасау керек, жаңағыдай Меккеге шығып ақша алып келу керек оларға хадж. Міне осы басты мақсаты бұлардың. Кеше Қытайда мұсылмандарды, ұйғыр, қазақтарды қырып жатқанда, сол дәл қырып жатқан уақытта 18 жылы ма Мұхаммед Салман жаңағы Сауд Арабияның басшысы Қытайға барды, үнін шығарған жоқ. Қытайдың басшысымен Си Цзиньпинмен газ сату, мұнай сату жөнінде шартқа отырды, бірнеше миллиардқа тыныш кетті. Қашанда дәл сол уақытта мынау батыстың басшылары, мемлекеттері, 40 мемлекет қосылып, онда мынау Қытайға не жазды, хат жазды, талап қойды, мынау доғарт жаңағы концлагерлерге мұсылмандарды қамауға деп. Қараңызшы, парадокс. Мына мінекей Сауд Арабияда Мекке тұр, Медина тұр, қасиетті жаңағы мұсылман қай болса да мұсылманға орындар тұр, иә. Соның басшылары көрмеген сияқты, естімеген сияқты, анау Қытай коммунистеріне барып, шартқа тұрып, сауда жасап жатыр. Анау мұсылмандармен шаруасы жоқ. Ал анау оларға қарсы, бұлар қашанда болса қарсы шығып тұрады ғой. Сөзбен, иә? Сөзбен олар христиандар, анау мұсылмандарға жаны ашып жатыр.
Енді қараңыздар, мынау имам өзбек кәпірлер, бұлармен қыз алыспаңдар дейді. Я, қараңыздар. Бұларға бұлар өздерінше күшті қазақтарға күш көрсетіп келеді. Бұлар конституцияға шабуыл жасап жатыр. Я, бұл не ғой? Конституцияға тікелей шабуыл жасап жатыр. Бұлар қазаққа күшті. Ал мынау мысалы мен жақында материал қойдым ғой. Ресейдің жаңағы мұсылмандар діни басқарманың басшысы Талғат Тажжедин 40 жыл басқарып атты сол үйінді. Ол оған анау алғы бірінші патриарх Алексей марапат бергенде қолын сүйіп отыр. Ол бұл деген масқара ғой. Мынау Ресейдің бүкіл мұсылмандарының басшысы анау басқа конфессияның дінінің басшысына қолын сүйіп отыр. Сүйтіп ол көрсетіп отыр, табынып атқанын. Ал анау Алексей болсын, қазіргі Кирилл болсын, КГБ-ның жаңағы байланыстары бар. Иә, мынау жақында патриарх Кирилл КГБ-ның офицері таза мынау Русская православная церковь атынан батасын берді. Соғысқа шығыңдар, украиндерді қырыңдар дейді. Оған қалыспай Талғат Таджиддин мынау сұмырай күшік, ол да мұсылмандар шақырып атыр. Жақында кім Рамзан Қадыров, ол да мінекі бұл дінді құрал ретінде алғанда өзінің мемлекет жаңағы республикасында бәрінде ұрандатып жатыр, барыңдар соғысыңдар Украинаға. Мінекі бұл не керек іс, бұл жаңағы дін үшін күрес деп таза бұрмалап жатыр. Қандай дін үшін күрес? Қандай дін үшін күрес? Иә, иә. Осы сіз айтып жатсыз ғой, Россияның бүкіл мұсылмандар қолдап жатыр деп. Мына Украинаның соғысы кімнің кім екенін бетпердесін ашып берді. Біздің Қазақстанда Сарыәулие шығып өзінің несін жариялапты. Қазақ халқының 80-90% Ресей жағында депті. Өзі эксперт оқыса. Мына Украина қарсы деп ол өзінің көрсетті Ресейді қолдайтын. Исматулла Максим барды, ол барып Путинға бата беріп қайтты. Талғат Рысқұлбек шықты, Путин нағыз еркек деп. Енді біздің діндарлардың да шынайы бет бейнесін көріп тұр кезіндегі татар ишандары Ресей патшалығына қызмет етті ғой. А ресми муфтият бір ауыз бұл соғысқа қарсы бір ауыз сөз айтқан жоқ. Ал оған қарағанда біздің Қазақстанның мына православие шіркеуі бар ғой, аты жөнін ұмытып тұрмын, бір поп айтты, біз славян халықтарымыз үлкен бір поп, бұл дұрыс емес депті. Ол кісі соғыс басталса айтты. Ал біздің муфтият бір ауыз сөз айтуға жарамай отыр. Бүкіл басқа мына көрнекті болып жүрген мұсылманмын деген қазақтардың бәрі, көрнекті жүрген бәрі Ресейді қолдап отыр. Осы мына уақшылар. Украинаның жаңағы мұсылмандардың басшылары ашық айтып жатыр, иә, бұл дұрыс емес, мынау шабуыл жасап жатқандардың орыстардың олар хайуандар, иә, бұлар фашистер деп, иә, украин халқын басқа мұсылмандар шақырып жатыр, көмектесейік, иә, украинаны қорғайық деп мінекей. А мынау көрдіңіз ғой, бәрінің артында саясат. Міне Путин қаншер, Путин фашист, оны қолдап жатқан Русская православная церковь, оны қолдап жатқан Ресейдің мұсылмандар діни басқарманың басшылары, мінекей Қадыров шақырып жатыр жаңағы соғысу керек деп, шешеннің балаларын лақтырып жатыр ол соғысқа. Не үшін? Жақында ғана ғой, 300 мың шешендерді қырды кім? Орыс әлемі, орыс фашистері кіріп қырды сол Украина сияқты. Ал енді ол деген мінекей біздің дінге сәйкес деп бұрмалап ан жаққа шешен мұсылмандарын шақырып жатыр. Сондықтан осыған баға беріңдер, иә, ақылды қосындар ағайын. Мынау барып мешітке барғанда имам бидет деп, ол имам кім, оның білімі қандай, ол сауаты қандай, және де ол мынау Назарбаевтың қолшоқпарына айналғаны, мынау сұм жүйенің қолшоқпарына айналғанына сіздер түсінетіндей болған жоқсыздар ма? Енді адамбыз ғой, адамбыз ғой. Иә, анау замандарда бұл дін өзінің жаңағы он рөлін атқарды. Бірінші шыққан кітап Ветхий Завет қой, Құран емес. Сонда ашық жазылған, бізге тәртіп орнату керек, жаңағы Нұргүл дұрыс айтып жатыр, жаңағы заңдары сол Ветхий Заветтен шықты ғой. Не убей, не укради, не выжилай жены ближнего. Ол міне заңды бұзба деп сол заңнан белгілеп, олар кітаппен жазса да қазақтарда мына жеті жарғы бар, өзінің жаңағы адаты бар. Біз деген жазбай қазақтардың сондай бәрін, мынау жапондар және қазақтар, мен ұмытпасам 5000 түсті айыра алады, 5000 түс. Сосын біздің сөздің байлығы, кешегі Сәлім Өттен келтірді ғой, иә, орыстың бір дедушка, бабушка десе болса, сосын прабабушка, прадедушка. Бізде қанша он шақты сөз, аю болсын, қар болсын, біз сөз байлығы сондай болды, соның бәрін жатқа білді. Жаңа айтып жатқан ғой, жоғалған құлыншақты
5 10 адамға айтады да 10-шы адам міне осы дейді сондан бәрін жаттайды ғой. Ана сөзбен айтқанда қандай қағазға жазбай сүгіретін салып міне осындай не бізде сияқты топаспыз ғой мен жерде белгісіз салып сүгіретпен сөзбен айтады да анау барып айтып береді. Не болса добырамен шертті ма? Ол барады да бір айдан кейін сол шерткен сөз нотасын анау басқа аймаққа ауылға айтып береді. Міне Құрманғазы тыңдаңдар шығармасын деп иә. Ешқандай магнитофон жоқ, нотная грамота жоқ. Нотная грамота есінде сақтайды. Ол бізде сондай мәдениет болды. Осыны еске алу керек. Неге? Қазақтар не жазған жоқ, кітап жазған жоқ, өзінің жаңағы ұстанымдарын заңдан жазатын. Ол бір жағынан, екінші жағынан сандыққа салатын кітаптар сала берсе, онда басқа дүниесі сыймайды ғой. Қазақ көшіп тұр керек қой. Малдың артынан жүреді ғой. Иә. Сондықтан бәрі жеңіл болу керек. Мақұл, иә, біз деген бүгін 50 минут эфирдеміз. Нұргүл, әзірше жетеді шығар. Қосар сөзіңіз болса, 1-2 минут айтып беріңіз. Сосын бұл тақырып, маңызды тақырып, бұл ағарту жұмысы. Иә, бұл жерде мынау кадр шығып, тағы да бір кейбір түсінбейтін адамдар, мынау Ержан тағы да мынау исламды сынаватыр, мұсылмандарды сынаватыр. Жоқ, олай емес ағайын. Иә, мен түсініп тұрмын, біздің мінекей атам қазақ ислам дінін қабылдады, қолдады, бірақ қандай? Бір. Екінші мәселе, мынау 90-шы жылдары Назарбаев ойламаған жерде билік түсіп қалғаннан кейін өзінің билігін қалай ұстап тұрамын деп сол мақсатпен мынау дінді өзінің қолшоқпарына айналдырмақшы болды. Сол мақсатпен жаңағы Сирияда, Египетте, Иракта балаларды оқытып, имамдарды оқытып бағындырам деп. Аяғы түбі сосын былық қалып барды. Анау Ақтөбе 16-шы жылы жаңағы олар не жасады. Ал қазірде Қайрат сатып алды, дайындаған бірнеше мың мына нелер бар, сарбаздар бар. Қалай айтады өздері бұлар, өздері манжахеттер бар. Иә, Сирияға да алып барды. Өзбектер алып барған жоқ. Қашанда өзбектер мына дін жағынан бізден алдында тұрған, себебі олар көшпенді емес, олар да жаңағы Самарканд, Бұхара, Хорезм, ол жерде тұрақты тұрды адамдар, оларда мешіттер болды, бірақ олардың басшылары мына дінді өзінің несіне қолшоқпарына алып барып, халықты бағындырамыз деген ондай мақсат қойған жоқ. Қараңыздар. Олардың басшыларын ар намыстары болды. Мен жай мысал келтіре салайын, бұл жерге қатысы жоқ шығар. Мынау Назарбаев ЛРТ салам деді де 1,5 миллиард долларды жымқырды. ЛРТ-тің қаңқасы да жоқ, бағандар салып қойды, иә. А өзбектер одан 2 есе, 3 есе ұзын жаңағы ЛРТ-ны 5 есе арзан бағаға салды. Оны қазір пайдаланып жатыр. Бір тиын ұрлатқан жоқ. Мына сұмыралар 1,5 ұрладып, енді тағы жалғастырамыз деп тоқтамай, тағы да 1,5 миллиардты ұрлаймыз деп жоспарлап жұмыс жасап жатыр. Қараңыз, бұл сөзге енді. Мақұл, жақсы онда. Мен бір ауыз сөз айтып жіберейін. Жақсы. Айтып жіберейін. Жалпы енді бізде айтады ғой, дінге қарсы шығып жатыр деп. Мен өзім агностикпін, агностик таңғышымын. Біздің ішімізде атеистер де бар. Тәңіршілдік деген ол дүниетаным, мировоззрение. Сондықтан біз ешқандай дінді мен қолдаймын, ой дінді жақсы көремін деп айтпаймын, оны жек көремін деп айтпаймын. Ол әркімнің өзінің жеке мына ішкі дүниесі, интимный. Оны мемлекеттің саясатқа мүлде араластырмауы керек. Конституция шеңберіне шықпау керек те, конституцияға бағыну керек. Соны енді біздің өзімнің, менің жалпы мені қолдайтын адамдардың біздің ойымыз мемлекетке біздің мына мұрамызға қол тықтырмайтын бір қатаң заңдар кіргізуіміз керек те. Біздің ана бүкіл мәдени мұрамызды бұлар аузына келген айтып жатыр ғой. Анандай бәрін енді надан болған қазақтар деп ашып тұрды өзі, қазақ ұлты қазақша сөйлейтін. Соны бір экстремизм деп сол бір нәрселерді қатаң түрде, мысалы аруаққа тіл тигізді ма, шаңыраққа тіл тигізді ма, тәңірге тіл тигізді ма, осындай бір нәрселерді қатаң түрде кәдімгідей 5 жылға соттайтындай бір заңдарға енгізу керек деген біздің түпкі мақсатымыз сол да. Қай дінге болсын сене бер Қазақстан, өйткені біздің шыңғысхан заманында да сондай болған, ешкім дініне тиіспеген. Бірақ сен Қазақстан жерінде тұрасың ба, заңға бағын, заң аясынан шықпау керек. Қараңыздар достар, иә, мінекей дұрыс, міне аяғында Нұргүл нақты мәселені қозғады. Мінекей дін мемлекеттен бөлек болу керек, араласпау керек. Иә, дін мемлекеттің жұмысына қатыспау керек.
Қараңыз, мінекі біз 21-ші ғасырда тұрып отырмыз, иә, 2022 жыл. Анау Шыңғыс хан өзінде солардың басшыларын ақылы қараңызшы. Мына дін өкілдері жаңағы мына мұсылмандарға да қарсылық болған жоқ. Басқалардың жаңағы иудей болсын. А мынау Ресей мысалы қазір зерттеп отырмыз ғой. Қазір біз түсініп отырмыз. Ресейдің Ресей болуына, Ресейдің қалалар дамуына, Москваны Москва қылуына оның үлесі қосқан біздің ата-бабаларымыз, көшпенділер. Иә, жаңағы церковьті не үшін ашты? Міне, тағы да айтам, не жөнінде әңгіме жүрсе де түбі ақша жөнінде дейді. Сол уақытта ақшаны жинау үшін сол церковьтің рөлдері мынау біздің ата-бабаларымыз, Шыңғыс ханның әскері деген қазақтың әскері ғой, мына церковь салынсын, церковьте жаңағы адамдар болады, қызметкерлер болады, салықты жинау керек, сол салықты жаңағы алып тұрады біздің жаңағы биліктер. Сол уақытта не болды ғой, жаңағы дан қазақша қалай барады? Тәртіп болды, мен бұл жөнінде... Салық, иә. Мен жаңа бұл жөнінде қазір материал шығып жатыр қазір. Тәртіп болды, мынау даладан, біздің ордадан барып, елші барғанда, ол атпен түспейді, жаңағы Москвада Поклонная гора деген бар. Сол жерге келеді, атпен тұрады, а Москваның мына тамғасын сол ханның, орданың ханын мынау алған князь, сол рәсімі бойынша Поклонный гораға барып кілем төсек қояды, анау аттан түспейді, отырады елші келіп. Соған жаңағы қымыз береді. Қымыз береді, тана қымыз ішеді де, сосын кішкентайын жаңағы аттың мойнына тамызып жібереді. Сонда сол посольский протокол дейді, мына елшілердің протоколдары. Соған сәйкес жаңағы князь өзінің мына бағынатынды білдірету үшін ана тілімен жалау керек қымыздың тамшыларын. Сондай рәсім болған. Сосын да бір жерге отырып шапка ой жазылады, шапка манамаха деген сөзіне дейін шығады. Анағы патша өзінің бас киімін шешіп арпа салып ана атқа арпаны жегізеді. Міне сондай ананың намысын абыройын таптатып орнына қоятындай сондай салт-дәстүрлер болған. Ол бұл ойлап қоймаңдар, бұл легенда, мына қазақтар өздерінің абыройын көтеру үшін ойлап тапты деп. Ресейдің бірде жаңағы нелерінде, қоймаларында, архивтерінде бұл жоқ, бәрін жоқ шығарған. Бірақ Германия, жаңағы Испания, басқа Италияның, басқа Францияның, сол уақытта жүрді ғой жаңағы, не дейді, саудагер, көпес дейді, а көпестің бәрі ол уақытта тыншылар. Жазып бәрін соны белгілеп қойған бар сол. Міне сол себептен Путин қазіргі уақыттың бүгінгі күннің жаңағы империяның патшасы, оған елшілер келе ме, елшілер түгілі мынау Қазақстан президенті келе ме, Германияның ба, ол отырады жарты сағат күтіп аналарды сарғайтып қойып әдейі. Сосын шығады, тым болмаған сияқты. Әрине оған ондай нетілмейді, бірақ на место ставит дейді. Иә, міне содан келе жатқан тәртіптер осындай. Ол Путин сол ана баяғы орта ғасырдың жаңағы санасымен, санасы сонымен жүр. Назарбаевта мен басында 18 жыл айтқам, анау орта ғасырдың санасы бұны топастар деп, иә, міне сондай адамдар. Осыны бәрін сынымыз керек, осыны таразға салуымыз керек, осыны зерттеуіміз керек. Ал мынау надан, дін білмеген, кешегі мен білет 2 жыл бұрын ба қойдым материал, Дариға Назарбаева мынау біздің сенаттың төрағасы бас имам қарсы алып жатыр, анау айтып жатыр 1600 теолог дайындадық дейді. Соларды қазір жаңағы мешеттерге қойып жатырмыз дейді бір жылдың ішінде. Ей, бір жылдың ішінде теолог дайындалмайды. Теологтар ол деген өте жоғары деңгейлі білім, иә, ол деген тек қана мынау Құранды жаттыға білу емес, жалпы мына көзқарасы бүкіл салаға болу керек. Кезінде мына дін қызметкерлері олар ең жаңағы білімді, ғалым жағынан болсын, қай жағынан болсын, себебі олардың қолында кітап, қалам, библиотека. Ол уақытта олардың өздерінің прогрессивті рөлін атқарды. Міне біз осыны бәрін таразыға салуымыз керек. Ал қазір біздің кеше арақ жүрген, қуып жүрген баратта барып мешетке, жұмыс жоқ, не жоқ, мешетке барып арақ қоя салады да оқи болады да мен теологпын дейді. Ей, қайдағы теологсың сен, нақұрыс. Мен бұл жерде мынау дін өкілдерінің бәрін жаңағы беделін түсірейін деп отқан жоқпын. Болып тұрғанды айтып тұрмын, ағайын, болып тұрғанды. Мен мынау ең басты рөлді мынау атқарған Абдуғаппар Құсмановты талай шақырдым ғой, енді марқұм болып кетті, көрдіңіз ғой. Сұрайын деп едім, сұрақты қояйын деп едім, шыққан жоқ. Анау бас имамдар да шыққан жоқ.
Al енді олар қазір бірнеше 100 мың біздің балалардың миын улап жатыр. Менің түсінігім бойынша, мына мешіттерге неге бару керек? Кореялар өмірді сүрген. Я олардың мойындарында кінә бар шығар. Құдай кешіретін. Ал жас балалардың мінекі шығып жатыр. Қазір мектептерде бар ұйықтап жатады да, не істесін, неге ұйықтайсың десем, мен не ауыз бекіттім, ораза ұстадым дейді. Эй, сабиден қандай оның кінәсі бар? Саби, жас балалардың қандай несі бар? Оларға керек жоқ, олай жүктеп, жас кезінен 5 уақыт намаз оқу деп мектепте беретін білім, сабақ ол мың есе көп жаңағы надан имамның. Бұрында кезінде бұл имамдардың рөлі бірінші мінекей. Имамға біздің абай болсын, қайсы болса барды неге? Білім алды. Хат жазу үйренді, тілді үйренді, сөйлеу үйренді, оқып үйренді. Ол жерде білім, анау Тимур болсын, басқа Папа Римский болсын, бүкіл ғалымдарды солар көтерді. Мынау кімде Ұлықбекке кім көмектесті обсерваторияны салуға? Ол мынау рухани жаңағы жұмыскерлер, жаңағы Тимур сол жаңағы көмектесті. Италияның бүкіл архитектор, скульптор, суретшілерді, жазушыларды, ақындардың адам болған, оларға қаражат беріп, олардың таланттарын өсірген кім? Рим католикалық жаңағы церков. Мінекей. Осыны бәрін түсінуіміз керек, ағайын. Әйтпесе біреу келіп, бір надан айтып кеткенге еріп, сосын ойбай деп, біз бұлай көзқарас болатын болса, Афганистанға 2-3 жылдың ішінде барамыз. Қараңыздар, 35 мың талиптер автомат бар қолында. 300 мың 20 жыл Америка басшылары дайындаған 300 мың әскер, бүкіл қаруын берген оларды жоқ қылып жіберді. Бұлардың зомби жаңағы технологиясы қалай? Сен қазір мынау кәпірлермен соғыс бөлсең, сен шахид боласың да, ана дүниеге барып жанатқа түсесің. Ол жерде сені 70 қыз күтіп отыр. Ол 70 қызының үш көмекшісі бар. Сонда ертектермен аналарды дайындады, олар өлуге асығады. Себебі ана жерде перспектива өте жақсы. Міне осының бәрін таразыға салуымыз керек, ағайын. Біз 21-ші ғасырдың мінекі тұрғынымыз, 21-ші ғасырдың адамдарымыз. Сол айтарым. Жақсы? Осымен эфирді аяқтасақ болады. Нұргүл, сізге рахмет. Алғыс сізге. Келесі кездескенше хош сау болыңызды ал. Міне, ұмытып кеттім ғой жаңа менің есімде. Сіздің парақшаңызда мен көріп жатырмын, Нұргүл, халқым маған көмектесіңдер, ақша керек маған. Мен қазір сотқа беріп жатырмын, имамдармен соттасып. Сіз міне мынау біздің соттан әділдік таппақшысы ба? Мен соны сұрайын дегенім, сіз енді басқа жаман болсын, жақсы болсын, басқа отанымыз жоқ біздің. Енді мен бұдан әділдік таба алмаймын деп Россияның сотына бармаймын ғой. Мен түсіндім. Жоқ болса да әйтеуір міне жоқ ештеме істемегеннен кейін осылай көрін деп тұрсыз ғой. Мен бір затты айтайын. Біздің елде сот деген атымен жоқ. Мынау парламент, үкімет, Тоқаев, бұлар орыс әлемінің, орыс кемірдің коллаборанттары, сатқындары. Міне әділдікті қай салада болса да таба алмайсың. Рухани, мәдениет, мінекей әлеуметтік мәселені көтеріп жатсың ба? Бірақ жол бар. Мына елдегі мына ахуалды, ахуал қандай? Мен былай айтайын. Ахуал былай. Мына мемлекетімізді былай бір организм болса, аяқтан басына тұрғызып қойды да ештеңе жұмыс жасамайды. Ал бұны бастан аяққа қою үшін біз саясатқа кірісуіміз керек та, мына саяси күш құруымыз керек. Мінекей осындай мүдделі адамдар, әділдікті іздеп жатқан адамдар, мінекей өзінің мүдделерін мінекей салт дәстүрімен күресемін дейді Нұргүл, басқалары құқық қорғау талабын, басқалары мынау сот жүйесінің жалпы әділдік дейді, мына жақ басқалары мынау жалақы, профсоюз. 99-да мәселе бар, біреуді шешіп жатқан жоқ. Олар шешіледі тек саяси жолымен. Сондықтан өзгеріс қаласаңдар, оң өзгеріс қаласаңдар, халық таңдау партияның қатарына кіріңдер. Менің қай болса да бейненің описаниесінде, комментінде сілтеме тұр. Халық таңдау партияға қалай кіруге болады. Мінекей осыны түсініңіздер. 1350 адам кіріп тұр. Мынау негізінде халық таңдау партияның мына несі қанша адам бары, ол барометр дей, стрелка барометра. Барометр деген бір құрал жабдық бар, ол ауа райы болады қалай көрсетіп тұрады. Былай бұрылса жаңбыр болады, былай болса жаңағы ураган болады, бұл болса тыныш болады деп. Міне сөйтіп сіздер
халықтан да партияға қалай осын түсінесіңдер, кіресіңдер, сонда барометр стрелкамен барометрін бұрасыңдарды өзгеріс жағына, оң өзгеріс жағына. Мінекей. Сондықтан тағы да айтам, халықтан да партияның қатарына кіріңдер, толтырыңдар. Бүкіл көтеріліп атқан мәселе саяси жолында ғана шешіледі. Жаса қазақ, еркін қазақ. Жақсы, Нұргүл. Сау болыңыз.